Армысыздар оқырмандар қауымы. Біржан сал ауданы Мамай ауылының кітапханашысы Қалмұратұлы Ердәулет. Ұлы даланың жүрегі, Еуразияның орталығы, бейбітшілік қаласы ақиқатқа айналған арман. Осы теңеулердің барлығы жер ғаламшарындағы ең жас елордалардың бірі Астана қаласына әбден лайық. Ұлы Жібек заманынан бастап мұнда хан ордалары құрылып, сауда керуендері өткен, әртүрлі мәдениетке бай, дәстүр, діни көзқарастардың тоғысуы осы өңірлерге тән құбылыс еді. Ғасырдан астам уақыт өткеннен кейін тәуелсіз Қазақстанның көреген көшбасшысы Нұрсұлтан Назарбаев Арман қаласын тұрғызу туралы тарихи шешім қабылдады. Астана. Тарихи таңғажайып дастанамыз, арқада алтын орда астанамыз. Керемет сән дүйімен, ән күйімен құлпырып көз тартады бас қаламыз. Астана, Астана көркем бұл жас қала. Астана, Астана өркенді бас қала. Қазақтай халқы бар, кеңбейір салты бар, әлемге даңқы бар. Жұлдыздай жарқырар Астана, Қазақтың қасиетті әр төбесі. Астана алып тұрған ар төбесі, ғасырдан ғасырларға қанат жайып, асқақтап, арта берер мәртебесі.